Атырау облысында Мақат, Солтүстік Кавказ газ құбыры лупингінің екінші тармағы іске қосылды. Құны 86 миллиард теңге тұратын ірі инвестициялық жобаны Қазақгаз ұлттық компаниясы еншілес Интергаз Орталық Азия кәсіпорны жүзеге асырды. Іске қосылғанына 30 жылдан асқан Мақат Солтүстік Кавказ газ құбырынан соңғы жылдары ақаулар анықталған. Оның үстіне жылыту маусымы қарсаңындағы жөндеу кезінде халыққа газ беруді үздіксіз қамтамасыз ету керек. Жаңа инвестициялық жоба өңірді энергетикалық коллапстан толық қорғап, энергетикалық қауіпсіздігін арттырады, деді салтанатты шараға қатысқан аймақ басшылығы. Мақат Солтүстік Кавказ магистралдық желісінің жөндеу жұмыстары жүргізіліп, бүгін іске қосылып жатыр. Жалпы ұзындығы 130 шақырым. Енді бұл жобаға 86 миллиардтан инвестиция құйылып жатыр. Бұл облысқа құйылып жатқан ірі инвестициялардың бірі. Мақат желілік өндіріс басқармасының бас инженері Дюсов Турар жаққыш арматурасы ашылды. Лупин құрылысы былтыр мамыр айында басталып, бір жылда толықтай аяқталды. Магистралды газ құбырының ұзындығы 130 шақырым, диаметрі 1000 миллиметр, жылдық газ тасымалдау қуаты 13 миллиард текше метр. Жоба сондай-ақ ұлттық индустриалдық технопаркі арнайы экономикалық аймақты газбен қамтамасыз етеді деп күтілуде. Қазақта бірлік бар жерде тірлік бар деп бекер айтпайды. Барлық күшімізді салып 40 жылдан астам қолданылған осы Мақат Солтүстік Кавказ газ құбырын кеңейтуге үлкен атсалысып жаңа лупинг жобасын жасадық. Бұл өте үлкен инвестиция деп ойлаймыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының тікелей тапсырмасы. Қазақгаз ұлттық компания төрағасы Санжар Жаркешев мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына орай газ өндірісі тауарлы газ көлемін арттыру бағытында жұмысты жалғастырамыз деп отыр. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау облысынан.